Қалмаңыздар, мына кісілер Астанадан специально келді, мы хотели их послушать, продукция жайында деп. Енді осындай профессионал, доктор, врач, уже сколько со стажем, да, қаншама осы именно біздің компанияның өнімдерімен қаншама жаңағы тяжелый больной адамдардан нәтиже шығарған кісі болғандықтан осы кісі сөйлесін, өздеріңіздің жерлестеріңіз деп ол кісіге арнайы осы продукция бойынша сөз беріп жатырмыз. Енді в принципе бұл продукцияға негізі бір үлкен жаңағы білімнің не болмаса бір специально врачтың қажеті жоқ, себебі бұл деген биологически активный добавки дейді, биодобавки, ішінде ешқандай химиясы жоқ. Енді менің мамандығым биотехнолог, пищевикпін, раньше работал в университете, никогда не занимался сетевым. Бірінші осы компанияға келген кезде маркетинг керек емес, ақшасы керек емес, меня вообще ничего не интересует. Давай хорошо, просто послушай продукцию деп келген болатын. Шынымен де продукцияны естіген кезде, когда вот слушаешь продукцию, мен ойлаймын, если шынымен де отбасын ойлайтын болсаңыздар, бала шағаны ойлайтын болсаңыздар, әркімнің басында әртүрлі не болады. Перечисляем же. Так, мынау менің туысқаныма керек екен, мынау менің мамама керек екен, мынау менің ағама керек екен. Осылай мен әр өнімді тыңдап жатқан кезде, Дәулет мырза маған каждый продукцияны айтқан кезде, я прям слушал и каждый үйдегі ауру адамдарды начал перечислять. Так, мамада давление, папамда простатит, бүйгідер ауырады, буындар ауырады, сүйектері, өзінде аллергия сезонный, қарындасым эпилепсиямен ауырады. То есть қарап отырсам бүткіл продукция керек екен. Сөйттім да, мына продукцияның барлығын алдым, сөйтіп ішіп қолдандық. Представляете, бар жоғы 2-3 күннің ішінде, когда начали давать результаты, сезон аллергия 2-3 күнде кетіп қалды менде. Бәленбай жылғына күміс сумен 2-3 күннің ішінде вообще полностью исчезла. Одан кейін мен мамкам давлениесі өте жоғары 220-200-дің көлемінде көтеріп тұратын. Біз мына кофелерді ішіп, 1-2 күннің ішінде давлением қалыпқа келіп жатыр, басылып, то есть басым ауырғаны солардың бәрі кетті деп. И сондай нәтижелер маған бір мотивация берді десем болады, ақшасы керек емес, жұмысы керек емес деген адам осы компанияның тек қана өнімдеріне реклама жасап жүріп, өзімнің результатымды айтып жүріп, представляете, я начал здесь зарабатывать деньги. Конечно, у меня первый, ең бірінші ақшам 30-40 мың болды, екінші айлығым 70 мың болды, үшінші айлығым 100 мың болды. Сөйтіп, мен, оказывается, прям компанияға 2021 жылы я подписался, сол кезде ассистент директор жаптым, екінші ай директор, үшінші ай рубин. То есть каждый месяц новый бір статусты бағындырып отырыппын да, сөйтіп по лестнице көтердім. Қазір деген настолько, сейчас на данный момент 99% уже работа сделана, только 1% это уже от нас зависит, это приглашать людей и строить команду, А так қалған мне офис бар, склад бар, товар бар, все уже готово. А когда мы начинали в 2021 году, офисов нет, отзыв нет, продукция всего 6-7 наименований, таких ассортиментов не было. И продукцию мы ждали месяцами. Бір ай, 2 ай, 3 ай заказ береміз да, продукцияны күтеміз, себебі Турциядан келетін прямой доставка. Сонда, представляете, сондай этаптарда өтіп, сөйтіп статустарды бізге на ассистент, директор деген, это такой достижение болатын, такой праздник. А представляете, қазір бізде есть результат, бір айдың ішінде вице-президенттің статусын 0-ден бастап жатқан кісілер бар. Бір айдың ішінде роял президенттің статусын жауып жатқан кісілер бар. Себебі, почему они так быстро закрывают статусы? Потому что уже сейчас уже все готово. Қазір бәрі дайын. Тек қана өзіміздің нәтижемізбен адамдар шақырып, команда құрамызда ақшамызды ала береміз, болды. А бұрын қаншама қиындықтардан, қаншама этаптардан офис жоқ, үйге адам жинайсың, үйге қонақ шақырасың, солай накрывать етіп, стол накрывать етіп, начинаешь их подписывать, сөйтіп жұмыс жасап жүрген кезде, әйтеуір ақшаның бар екенін көзіміз жетті. Сөйтіп университеттегі 9 жыл істеген жұмысымды 9 айдан кейін тастадым да полностью осы бизнесті бастап кеттім. То есть сол кезде, когда я увольнялся с работы, бүткіл университеттегі профессорлар, декандар, өзімнің коллегаларым, они все были в шоке. Ты что, это же ненормально, сетевой это не вечно, Жолдасбек, подумай, ты вот қаншама жыл ты проработал здесь, ертең потеряешь свой авторитет, окружение деген сияқты, бәрі мені уговаривали, артқа тартып, маған қорқыныш беріп, бірақ мен Дәулеттің қасында жүргеннен кейін настолько менде сенімділік пайда болды, уже ақшаның дәмін көрдік мына жерден. Содан кейін бардым да полностью мен уже уверенно кеттім. Қазір мен өкінбеймін, себебі бағана айттым, осы компаниядан 18-20 жыл жете алмаған жетістіктің барлығын бар жоғы 1-2 жылдың ішінде жетіп, Астанада мысалға үй алдық, әкеме мысалы машина сыйлап жатырмын, шетелге ай сайын демалып жатырық, қыдырып жатырық, Аллаға шүкір. Әке шешем өмірлерінде 60 жасқа дейін
ұшаққа мініп көрмеген адамдар, мен оны университетте 10 жыл жүріп мінгізе алмаған нәрселердің барлығын осы бизнесқа келіп, ұшаққа да мініп жатыр, шетелге де шығып жатыр. Сонда маған әркез әкемнің айтатын батасы, Жолдасбек, сен менің ата-бабам баспаған жерді басқызып жатсың. Біздің ата-бабамыздың көрмеген нәрсесін көрсетіп, кимегенін кигізіп, жемегенін жегізіп жатсың. Саған мың алғыс деген кезде мен айтамын, я Алла тағала, саған мың да бір рахмет. Әке шешем тірі кезде сол сөздерді естірткеніне. Олардың да жасы енді жас емес қой, 63-60-тан асып кеткен кісілер. И сондай қаншама бізге еңбек жасады, оқытты, тоқытты, киіндірді, жеткізді. И сол біз осы тірі кезінде сол нәрсені көрсеткенмен мен өте қуанамын да, шүкіршілік айтамын. Сондықтан бұл жерде бар емес па, мен айтайын дегенім, жаңағы Дулат мырза айтты, продукциядан реально отзыв, результат очень много. Продукция работает не на 100, а на 1000%, потому что каждую продукцию мы пропустили через себя. Если сол кезде продукцияны біреу жұмыс жасамаса, я бы, наверное, здесь не работал бы. Я бы не предлагал бы командаға, я бы не подписывал бы людей. Себебі продукция жұмыс жасамаса, все, сразу мы же начинаем, уже көңіліміз қалып қояды да, закрываем для себя полностью. Сонда маған продукцияда нәтиже бергеннің не септігі маған осы үлкен бір сенімділікті алып келді компанияда жұмыс жасауыма. Енді әрине басында компанияда жұмыс жасайтын кезде, осындай сетевойға кірген кезде эго болады, ұяламыз, айтқымыз келмейді, ой, кого мы будем приглашать, как будем подписывать, это не мое деп. Мен айтамын да, пока біз бірдеңені бастамайынша, мы никогда не поймем, это мое или не мое деген нәрсені. Если мы не начнем, бір өзіміздің университетте мен отыра берсем, например, мұғалім болып сабақ беріп, мен аны көрмесем, мен өмір бақи айтатын едім, это не мое деп. Я попробовал, пару там движений сделал, у меня получится, получается деп, сөйтіп біз бастап кеттік. А то қорқысақ отыра береміз, қорқып дұрыс па, сондықтан қорқудың еш қажеті жоқ. Себебі бұл воздухқа салатын пирамида емес, ауаға салып тастап ақшаңды күтіп отыратын нәрсе емес, лохотрон емес. Бұл жерде Ариф, Мереке, Фабрик деген компания 50-60 жыл өмір сүріп жұмыс жасап жатыр, қаншама халыққа тоже мүмкіндік берді кезінде. Сол сияқты бұл да продуктовый компания, өзінің үлкен тарихы бар. Қазақстанда 5 жыл нық тұрып, представляете, осы компания Қазақстанға бірінші кіріп, Монғолия, Қырғызстан, Россия, Өзбекстан, Тәжікстан, Украина барлығы осы біздің қазақтардың астында тұр. Қаншама үлкен мемлекеттер через нас открыли жаңағы үлкен мемлекеттер. Это же классно, это гордость. Ана Турцияның сахнасына бізді қайта-қайта номер 1 деп шығарған сайын мен айтамын, мақтанамын. Қандай керемет біз, кірен қазақтар, сахнаны жаулап тұрған қазақтар. 14 вип-президент Қазақстаннан шыққан, әлі ешқандай мемлекетте 14 вип-президент деген нәрсе жоқ. Только Турцияның өзінде кеше ғана вип-президенттер шықты. Оған дейін тек қана міне қазақтар осы компанияның ең төбесінде жарқырақ жұлдыздар жанып жатқан. Сондықтан бұл мақтанып тұрып айтатын жетістік деп ойлаймын. Енді қараңыздар, продукция енді сама-собой жұмыс жасайды дедік, енді ақша тапқым келеді. Шынымен де мен өмірімді өзгерткім келеді, маған бір жаңалық керек дейтін болсаңыздар, қазір я хочу, чтобы вы не просто послушали, а именно услышали. Себебі маркетинг очень легкий маркетинг. Мен айтамын да, если я это сделал, который вообще түсінбейтін категория, мен өзім отбасында сондай закрытый семьяда, который вандай барлығынан алшақ жүретін осы сет десе қорқатын, тағы басқа нәрседен қорқатын, тек қана өзіміздің сол госслужбада отыратын адамдар барлығы. Если я это сделал, значит каждый второй человек спокойно могут сделать статус вип-президента и выйти на пенсию, например. Минимум на 10 миллионов тенге, да? Енді қараңыздар, компанияда 6 видов пакета есть. Клиентский, партнер, бронза, серебро, золото, VIP, да? Есть 6 видов пакета. На любой пакет можете подписываться и на любой пакет можете приглашать людей. Но от вашего пакета зависит ваш доход. Да? Если клиентский пакете компания нам предлагает один набор. Один набор, один кейс, это у нас, например, осы екі шампунь, это один кейс, один набор считается. Да? Екі коробка мыла, бұл бізде бір кейс, 20.900 теңге. Компанияда 7 өнім бар. Тек бір упаковкадан жалғыз өзі бір кейс болып есептенеді. Ол міне Оксивип, алтын су, одан кейін біздің жаңа кремдеріміз, жалғыз бір упаковкасы бір неден кейстен тұратын пластырларымыз и міне мынандай коллаген, бір упаковкасы бір кейс, например. Бұл жерде 20.900 ешқандай скидка жоқ, цена завода. Мысалға, любой адам келді, өзінің керек осы бір затын алды, 20.900 теңге төледі, кетті, алды, кете береді. Ал енді партнерский пакеттен бастап компания нам уже предлагает скидку.
Здесь компания два кейса предлагает. Например, өздеріңізге керекті мына шампуньді и мылоны алдыңыздар. Если жеке-жеке по отдельности, если будете покупать, например, 20.900 теңгеден 41.800 болады, yeah? 41.800. А когда вы сразу подписываетесь регистрациями, компаниядан когда прямую получаете, вы всего за 39.600. 39.600 теңгеге аласыздар. Бұл жерде 2200 теңге компания скидка жасапты. Третий пакет бронза. Бронза пакетте компания нам предлагает 6 кейсов, 6 кейс. Оның бағасы негізі 127 мың теңге, бірақ сіз компанияға 115.500 теңге төлейсіз. Одан кейін серебро пакет, на жерде қате жазып тұр. Серебро пакет, здесь компания нам предлагает 10 кейсов, 10 набор. Оның бағасы 209 мың теңге тұрады, бірақ сіздер компанияға 173.250 теңге төлейсіздер. Золотой пакет. Бұл жерде компания бізге 420 мың теңгенің затын береді, 20 кейс товар, бірақ сіз компанияға 330 мың төлейсіз. Енді самый выгодный пакет, ол бізде VIP пакет, это самый последний, шестой, и бизнесный пакет деп айтамыз, денсаулықтың пакеті деп айтамыз. Здесь компания нам предлагает, жаңа Дулат мырза қандай продукция айтты, барлығын алуға болады, 30 кейс. Оның бағасы негізі 627 мың теңге, бірақ сіз өзіңіз регистрация жасап компаниядан алатын болсаңыз, осы 432.850 теңгеге сатып аласыздар осы суммаға. Түсінікті, е? Енді қараңыздар, почему мы ставим акцент на большой пакет? Себебі большой пакетке біз кіріңіздер, выгодно дейтін себебіміз, себебі мынаның үстіне 30 кейстан бөлек компания сверху на 250 тысяч теңге еще бесплатно промоушен товар дает. Сонда біз қолымызға не на 620, а на 800 тысяч товар аламыз, 800 мыңға, бірақ компанияға 432 мың төлейміз. Сонда біздің мына бір кейсіміз 20.900 тұратын. Бұл бізде 10 мың теңгеден келеді. Сонда көрдіңіздер ма? Почти 50% скидкамен каждый товарды сіз покупаете на VIP пакеттен. Одан кейін тағы да бір плюсы, біздің компанияда ежемесячный активация нету. Во многих компаниях каждый месяц надо вкладывать деньги. Покупать товар, например. Мен айтып өткен Арыплы, Мереке, Фаберлик, ол жақта ай сайын 50-60 мыңға оборот жасап отпасаң, кабинетін күйіп кетеді, статусын күйіп кетеді, ақша түспейді деген сияқты, я. А мына жерде сіз мына бір рет алдыңыз ба, бір алған пакетіңіз ровно бір жылға жұмыс жасайды. Например, сегодня подписались, бүгін нешесі? 5 ма, 4 ма? 4-те, я? Келесі жылы 2026 жылы декабрь айында 4 күні сіздерге кабинеттеріңізге активациясының уақыты келді дейді. Сол кезде қайтадан бір рет жылына активация жасаймыз. Түсінікті, я? Активация бір жылына бір рет. Ай сайын ақша құймаймыз. Сонда қараңыздар, бір рет өзіңнің отбасың үшін, өзіңнің денсаулығың үшін один раз покупаешь для себя, для своей семьи продукт, пропиваешь, оздоравливаешься, и в течение года ежемесячно, если жұмыс жасайтын болсаңыздар, чистый доход уже қалталарыңызға аласыздар. Қалталарыңыздан бір тиын компанияға обратно салмайсыздар, потому что вы уже купили один раз для себя все. Мысалға Дәулет мырзаны осы жерде ақша тауып отқан кісілер, представляете, ежемесячно өзі таза 300 мың ба 300 мың алады. Біреу 10 миллион ба 10 миллион таза алып отыр, например. Ешқандай компанияға ақша салмайсыз. Бұл бізде кіру пакеттері. Әрине, жаңа мен басында айттым, ешкім сіздерді заставлять етпейді, именно мынаған кір деп. Кім бизнесті қалай түсінді, кім қабылдады, әркім соответственно өзінің түсінігіне бойынша өзінің қалаған пакетін алады. Бірақ өздеріңіздің тіркелген сол пакеттеріңізге байланысты, соответственно, если будете работать, будете получать сондай процентқа зарплата. Енді қараңыздар, компанияда на кіру пакеті түсінікті, е? Енді компанияда бізде 5 түрлі доход бар. Самый первый вид дохода это реферальный бонус. Реферальный бонус дегеніміз не? За рекламу. Когда мы начинаем активно рекламировать, подписывать под себя людей, на какую сумму адамдар сіздің астыңызға тіркеледі, от суммы 17% өзіңізге түседі. Представляете? Во многих, мен енді сетевик болмасам да, за 4 года много изучаем басқа компанияларда. Реферальный бонус көп компанияларда максимум 10% береді. Даже иногда есть 5%, 4%, 6%, а здесь 17%. Представляете? Вот VIP пакетке адам тіркедіңіз ба 432 мыңға, сразу 73.331 теңге түседі. 20.900 адам тіркейсіз ба 3.668 теңге. То есть на какую сумму подписались? 17%. За рекламу компания возвращает вам деньги. Екінші доход бар, ол бізде бинар. Бинар дегенімізді білесіздер ма? Кто знает, что такое бинар? Бинар от слова би. Би дегеніміз ол екі деген сөз, я? Сонда біздің компанияның маркетингі
бинар плюс классика, гибридный маркетинг. Міне қараңыздар, менде оң аяқ және сол аяқ. Осы екі ветканы жұмыс еткізіп, адамдар шақырып, екі аяғыма адамдарды қойып отырамын да, бір-бірімен балдары теңескен кезде бинардан мы получаем проценты. Енді қараңыздар, бинардан біз қанша процент аламыз, ол біздің тіркелген суммамызға байланысты. 20.900-да бинар төленбейді, 39.600-да сіз 50% аласыз. Екі аяғыңыз жұмыс жасап жатыр, екі аяқтың жасалған оборотынан вам будет поступать 50%. А если вы заходите на большой пакет, соответственно, вы там получаете 70%. В течение года ежемесячно. Мне VIP пакетпен кірдіңіз, екі аяғыңыз активно жұмыс жасап жатыр. Мне қараңыздар. Сызып көрсетейін. Мынау вы. У нас правая и левая ветка. Левая ветка и правая ветка, я? Осы екі аяқтың жұмыс жасаған оборотынан уже не важно. Сіздің мына глубинаңыз жұмыс жасап кете ма мына жақта, мына жерлер жұмыс жасай ма, барлығы засчитывается вам, и сол екі аяғыңыздың жасалған оборотынан вы автоматом получаете свои доходы бинарно. Например, лично, кто на большом статусе, они сейчас просто сидят, общий командный оборот это автоматом идет, сол 70%-дан алып, спокойно мысалға отыр қазір. Сондықтан очень выгодно үлкен суммамен кіріп, бір жыл бойы ай сайын 70% бинардан доход алған. Основной доход, потому что если маркетинг бойынша жұмыс жасайтын болсаңыздар, именно падает от бинара, бинардан түседі. Бұл бізде екінші доход. Енді үшінші доход бар, ол бізде Power Bonus дейді, мына жерде жазылып тұр. Power Bonus деген қараңыздар, клиент, партнер, бронза пакетте жоқ ешқандай процент, я? Именно серебро, золото, VIP пакетте, предпоследний 3 пакетте бізде Power Bonus төлейді компания. Power Bonus дегеніміз, мысалға бинарда бір аяғың жұмыс жасамай тоқтап қалды, ал екінші аяғың күшті жұмыс жасап кетті. Ай сайын жаңадан товар оборот беріп жатыр, активно работает. Сонда даже бір аяқтан компания нам платит дивиденды. Представляете? Если у вас даже одна нога начинает хромать, ежемесячно, если у вас одна нога поперла, прям активно одна нога у вас работает, даже с одной ноги компания платит дивиденды бір аяқтан. Но не всем. Клиент, партнер, бронза, они не получают. Именно серебро 4%, золотой и VIP пакет они по 5%. Ну, приятный бонус, дивиденды от компании будете получать в течение года, если одна нога поперла. Был бізде третий доход. Четвертый доход, был бізде карьерный бонус. Қараңыздар, у нас в компании 8 лестниц успеха. Каждый раз, когда мы закрываем статусы, за каждый статус компания что дает? Премия берет, я бізге премия. Ең маленький статус это у нас ассистент директора. Бар жоғы командаңызбен 500 балл оң аяққа, 500 балл сол аяққа жасайтын болсаңыз, автоматически вы закрываете статус ассистент директора, и компания за это вам платит 11 тысяч теңге премия, 11 мың теңге премия береді. Ал енді директор статусы, ол бізде екінші статус, 1000 баллды оң аяққа, 1000 баллды сол аяққа жасасаңыз, вы закрываете статус директор и 36 мың теңге премия. Именно со статуса директор и выше премия ежемесячно. Представляете? Например, если директор статуса шықтыңыз, вы закрыли статус директор, получили премию. Все. Келесі айда, если вот директордың обороты қайталанса, команда енді жасайды ғой, вам вот эта премия обратно падает. И вот так можно бесконечно получать статус премияңыздың. Если вы бриллиант статус закрыли, например, 5000 балл оң аяққа, 5000 балл, сол бриллиант статуста вы уже год сидите. Но оборот ежемесячно повторяется. Там команда делает заказы, подписки идет. И ежемесячно бриллиантный премия сізге постоянно түсіп тұрады. Классно, да? Например, любой сетевой компанияға барып, просто тыңдап келіңіздерші, ол жерде, например, премия бір рет береді, потом хоть 100 раз покажи этот товарооборот, все, премия больше не дают. А здесь можно получить ежемесячно. Енді қараңыздар, бұл балл қайдан келеді? 1000 балл, 500 балл, 2500 деген. Енді мына жерде мен жаңа балдарды айтқан жоқпын, я? 20900-ға астыңызға адам тіркесеңіз 50 QB, 50 балл түседі. 39000-ға адам тіркесеңіз 100 балл түседі. 115-ке тіркесеңіз 250, 173-ке тіркесеңіз 350, мына жерде 650, мына жерде 1000 балл сразу. VIP пакетке адам тіркеңізде автомат түрде 1000 балл астыңызға түседі. Вы даже директор статус за один день можете закрыть. Келдіңіз, екі подругаңыз алып келдіңіз, они захотели, они услышали маркетинг и подписались под вами на VIP пакет, да? И вы не ассистент, а сразу закрываете статус директора. Сөйтесіз да,
директордың зарплатасы примерно 215 мың теңге, соның ішінде 36.660 теңге компаниядан премия, например. 2500 деген балл енді түсінікті, иә? VIP пакетпен екі адамды екі жаққа тіркедіңіз, ары қарай майда пакеттермен тіркелді, 2500 балл жасадыңыз, Рубин директор. 5000 балл дегеніміз 5 VIP пакет, грубо говоря, командный оборот. Жалғыз өзіңіз істемейсіз, команда істейді. Сонда бриллиант жабасыз. Ары қарай 10 мың, золотой бриллиант. Президент 25 мың балл. На жерде Royal'да 50 мың балл, VIP президентте 100 мың балл. Все. Самый максимальный это 100 мың балл. 100 мың балл дегеніміз 100 VIP пакет оң аяққа, 100 VIP пакет сол аяққа, грубо говоря, да? И вы закрываете статусы. Сонда қараңыздаршы, аралары өте жақын. Кейбір сетевой компанияны тыңдасаңыз, бірінші статус жабу үшін 5 мың балл қойып қояды, одан кейінгіге сразу 20 мың балл қойып қояды. Одан кейін ең үлкен статусқа жету үшін там 1 миллион балл жинау керексің дейді. 1 миллионды жинаған кезде ғана саған премия береді дейді. А мына жерде бар жоғы 100 мың ғана балл. Өте жеңіл. Енді мына премия бізде ежемесячный түсінікті, иә? Статус жаптыңыз, сол статуста отыра берсеңіз, например, бізде Қарлыға ханым осы жерде Royal президент. Ол кісі былтыр осы Royal президент жапты. 50 мың балл ол кісіде қайталанады командамен. Ай сайын 5 миллион көлемінде табыс, соның ішінде 1,5 миллионы оның премия мысалға. Қарлыға байдың алып отқаны. Одан кейін 5-ші доход matching bonus чека-чека. Чека-чека дегеніміз, мына Рубин статусына жетесіздер, 3-ші статусты өздеріңіз бағындырған кезде, астарыңыздағы өздеріңіздің тіркеген личниктарыңыз ақша тауып жатады, мысалы 100 мың, 500 мың, 1 миллион, сол кісілерден вы начинаете получать проценты, 12%. Бриллиант статусына жеткен кезде бұл 4-ші статус. Екінші глубина қосылады, екінші линиядан аласыздар. Золотой бриллиант жапқан кезде 3-ші линияңыздан аласыз. Президент Royal, VIP-президент, предпоследние 3 статуса, они до 4-й глубины получают проценты. Например, сіз менің личнигімсіз. Сіз ай сайын 500 мың алып атсаңыз, мен сізден, например, 18% аламын. Сіздің личнигіңіз қымбат ханым. Қымбат ханым маған считается как вторая линия. Ол кісінің айына 5 миллион алып атса, 12% маған түсіп отырады, например. Көрдіңіз ба? И сөйтіп 4-ші глубинаға дейін біз өзіміздің астымыздағы жұмыс жасап жатқан әрбір партнердан получаем проценты. Сонда 5 түрлі доходты қосқан кезде компания в месяц один раз получит зарплату. Кому на ИП, кому вот так, например, да, переводом. Уже через спонсора. Осында 5 түрлі доход. Одан кейін тағы да бір 2 доход бар. Ол жаңа компанияның қай пакетке тіркелсеңіз, сол пакетке тегін сверху үстіне қосып беретін продукциясы. Ол да ақша ғой енді. Оны сізге компания тегін беріп тұр, например, иә? Одан кейін жылына 2 рет абсолютно бесплатно за счет компании, all inclusive, все включено. Со статуса президент, Royal VIP президент, отдых бесплатно в Анталии. Мен лично осы компаниямен 8 рет кеше ноябрьде барып демалып қайттық. Представляете, мен айына 10-12, одан да жоғары табыс табамыз, иә, миллионнан ай сайын это стабильно, да? Плюс компания бізді қалтамыздан 1 тиын шығармай, біз только паспортымызды жібереміз. Менде каждый группа бар. 2022-де ашылған группа, 2024, 2023, мен удалить етпеймін, это история деп тұра берсін деймін, да, жаңа WhatsApp группа. Ана команда қосылып барамыз ғой енді жыл сайын 2 рет. Сонда мен айтамын да, паспортымызды группаға саламыз, компания өзі билет алады, отельді бронға қояды, все включено и абсолютно бесплатно 7 күн бойы демаласыз. Енді біз өзіміздің ақшамызбен де барып демаламыз жиі, жаңа Дәулет мырзаның семьясы, мен өзім ата-анамды алып шетелге шығамыз. Біз бір шетелге шыққан кезде 6-7 миллион мысалға төлеп тастаймыз мысалға бір демалған кезде. А мына жерде, представляете, жылына 2 рет Анталияға біз сол Анталияға 6-7 миллион төлеп барамыз өзі. Одан бөлек еще компания бізді тегін мысалға ешқандай қалтадан 1 тиын шығармай отдых қалып барады. Сондықтан мен айтамын да, настолько здесь өте сондай щедрый компания, ассортимент көп, кейбір кісілер бар, мен кофемен жұмыс жасағым келмейді, мен только мультивитаминмен жұмыс. Пожалуйста, ассортимент любой, қай продукцияны сіз қатты жақсы көресіз, сол продукцияны ұстап алыңыз да сонымен жұмыс жасаңыз. Менде мысалы Монғолиядағы командам бар, монғолдар айтады, мен только осы маринга мен таблетка дейді, и магний сумен біз жұмыс жасаймыз. Бізге осы продукцияда көп керек, біз осымен ғана VIP пакет тіркеп жатырмыз, үлкен сумманы мысалы 432 мыңға дейді. Осы бізге берсеңіз болды, қалған продукция керек емес, только вот это нам нужен дейді, например. Сол сияқты да, настолько ассортимент очень богатый, любой продукцияңызды алып аласыз да, сонымен жұмыс жасай бересіз. Зат сатпаймыз, өзіміздің нәтижемізді, өзіміздің результатымызды сатамыз да, астымызға подругамызды тіркейміз, көршіні тіркейміз, біреуді тіркейміз, әйтеу адамды тіркейміз да, сол адамдардан адам өзі
кете береді по цепочкам. И сол кеткен командадан уже вы будете зарабатывать деньги. То, что хорошо, вначале мы работаем на бизнес, потом бизнес работает на нас. Например, мен 2021-де кірдім ба, 2021-дің майында кірдім, 2022-ның февральда мен уже Royal президент болдым 9 айдан кейін. Royal президент болдым да, представляете, осы моменттен бастап мен 4,5-5 миллион бір жыл бойы алып отырдым. И 2023 жылы VIP президентті февраль айында жаптым да, уже бірден жаңағы 10 миллион жоғары табысқа көтердік. 14, 15, 16, 18 енді по-разному оборотқа байланысты. Осыған шығып кеттік. И на статусқа жеткеннен кейін мен уже чисто командамен ғана жұмыс жасап келе жатырмын. Содан бастап мен адам тіркеу дегенді ұмыттым. Вообще өзіме лично тіркемеймін. Адамдар келсе командаға бере саламын деген сияқты, өзіме тіркемеймін. Потому что командаға үлгермейміз да, ана жеке адамдармен жұмыс жасап. Сондықтан маркетинг жеңіл, продукция, пожалуйста, жұмыс жасайды. Только енді өздеріңіздің ой өрістеріңізді дамытып, жүректеріңізді ашып, просто шешім шығарып, мен айтып жатырмын ғой, почему менде бұл бизнес жаңағы жақсы тез жүріп кетті? Себебі мен шешім шығара алмай жүрген кезде Дәулет маған беріп айтты. Университетте менің осындай кабинетім болды, енді бастық болып жұмыс жасадым, отделдің бастығы. Сонда Дәулет айтты, Жоласбек, неге сен прямо активно кіріспей жатсың жұмысқа? Мен ұяламын, ана соцсети, WhatsApp-қа қой дейді, статус, Instagram-ға қой. Мен айтам, білеймін, мен ұяламын, студенттер ертең күледі, сабаққа кіріп отырсам, ағай, сіз немене зат сатып кеткенсіз деп айтса, мен мне же стыдно дедім да, мне это не нужно дедім. Сосын Дәулет айтты, Жоласбек, за 10 лет вот университетте жұмыс жасап жатсың, что ты заработал деді. Есть квартира, машина, 100 000 теңге ақшаң бар ма қалтаңда, қазір мен сені қарызға сұрасам деп. Мен жұмысыма келіп тұрмын университетке. Сосын мен ойланып тұрмын, жоқ, ондай жоқ қой, енді реально квартирада тұрамыз, машина жоқ, автобуспен жұмысқа келемін. Университетте жай отделдің бастығы деген аты болмаса, зарплата мизерная там, например, да. И сонда представляете, сосын маған айтты, енді қара деді, осы 10 жылдың үстіне тағы да 10 жыл осылай отырасың, сен жаңағы мен айтқан үйді, машинаны дополнительно кішкене ақша запасқа жинай аласың ба деді. И представляете, сол кезде ғана мен кәдімгідей ойландым да, ұятты да асырдым, эгоны да итеріп тастадым, кәдімгідей бүйтіп көкіректі керіп тұрдық қой енді, өз-өзімізге сыймай. Соның барлығын ысырдым да, себебі менің мамам 40 жыл поликлиникада жұмыс жасады, медик болып, папам механик болып істеді комбайнда, күріш екті Қызылордада. И денсаулықтан денсаулық жоқ, пенсияға шықты, біреуінде 80 мың, 50, 60 мың, біреуінде 150 мың пенсия, например. И сосын ойлаймын, если мен осылардың жолын қуатын болсам, просто дәл соны қайталаймын өмірін. А если мен қазір өзімді қайрап, өзімнің эгомды сындырып, қазір бір шешім шығарып бірдеңе істемесем, значит болмайды. И сол жаңағы Дәулеттің бір ғана сөзі, біз ана осы презентацияға келген кезде біз продукцияда айтамыз, маркетингте айтамыз, кейбір адам тым түсінбеуі мүмкін да. Сонда мен түк түсінбеп, именно Дәулеттің жаңағы сөздері, ана эгоңды сындыр дегендегі жаңағы сөзі өтіп кетті. Сол сөзбен бұл бизнесқа кәдімгідей статусқа қойып бастадым. Инстаграмның статусына қойып бастадым, рекламаны, продукцияларды. Сөйтіп жүрген кезде адамдар келе бастады, адамдар шақыра бастады. Сөйтіп пошла огромная команда. Сондағы мен түсінгенім, бұл бизнеста конкретно надо принять решение, нақты. Все, мен жұмыс жасаймын, істеймін, мен бұл жерден жетістікке жетемін. Ары қарай әрекет жас, действие. Принять решение и действие. Сонда екі-ақ зат осы бизнесте үлкен адамның өміріне өзгеріс алып келеді екен. А біз даже компанияға тіркеліп аламыз да, шайқатылып, ой қойшы, адам да келмейді, ешкім тіркелмейді, өзін іше берейікші болды деп, уже бірден не істей саламыз, беріле саламыз. Біз даже тырысқан да жоқпыз, адамды жазып, жанталасып, уже бір-екі адам отказ жасады, қойшы жарайды. Зачем париться етіп, осыны шаршаймын деп. Значит, сіздерде нақты өздеріңізде мақсаттарыңыз болмай тұр, цель болмай тұр, алдыға қарай. А менде үй алу керек, әке-шешеме көмектесу керек. Мен неге жастайымда үйленіп кетпедім, 21-22 жасымда. Себебі мен квартира, времянкаға мен үйлене алмадым, мен сестрам мен ағам үйленіп кетті, оған қарамастан. Но менде үйдің кішкентайымында мен аны көргеннен қарыз постоянно кредитқа той жасайды, оны үйдегілер төлейді жаңағыны. И соның постоянно проблемаларын мен естимін да, жүрегім ауырады, блин, мына кредиттен қашан құтылады екенбіз, қашан үй алады екенбіз, қашан байиды екенбіз деп, менде сондай бір не болды да, жаңағы стремление. Сөйтіп жүрген кезде 30-ға кетіп қалыппыз міне. Енді ақша бар, Аллаға шүкір, денсаулығымыз да жақсы, енді үйленейік десек, енді қыз жоқ енді. Енді сол енді жаңағы бәрі миымды жейді, қашан үйленесің, қашан үйленесің деп. Енді бұйыртқанда Құдай қаласа, может 2026-та той болып қалады. Если той Құдай қаласа келгілеріңіз келсе, сіздерге мына статусты міндетті түрде жабу керек. Президентті. Себебі команда көп. Бәленбай елде команда бар.
барлығын шақырғың келеді, бәрі тойда болған қалайсың. Бірақ енді жаңа статус жабатын болсаңыздар, быстрее попадаете в список. Бірақ енді мына жерде бар емес, бірақ қыздар қараңыздаршы, менің бәрі шутка ғой енді әрине. Бұл жерде менің өзімнің личный командам жоқ қазір мысалы мына жерде. Бір келем деген адамдар келмей қалды, жіберем деген адамдар жібермей қалды. Мына жерде основном жаңа Дәулет мырзаның основной структурасы жаңа біздегі, иә жаңа Дәулет мырза. Неге мен мына жерде от души, как есть, бір өтіріксіз, потому что төбемізде алады айтып жанымды беріп айтып жатырмын, себебі біз қарапайым жаңағы адамдар осылай дәрежеге жетіп жатсақ, сіздер де жете аласыздар. Сіздер де тапса екен, байыса екен, себебі компания беріп тұр ғой бұны. Бәрімізге бірдей условия беріп тұр. Әркім сол условияны қалай қолданады, соған байланысты болып тұр ғой бұл жерде, иә. Сондықтан сол табысты алса екен, денсаулықтарын жөндесе екен деген ниет менде болды. А так, мысалы мына жерде тұрып, мен жаңа ақпарат бермей гостиницаға кеттім, мен демаламын деп кетіп қалсам да болатын еді. Бірақ жаңа өзім айттым, мен айтайыншы маркетинг, потому что маған ұнайды. Маркетинг айтқанда, продукция айтқанда, я от этого кайфую. Прям нравится мне. Сондықтан біздің қатарымызға тездер қосылыңыздар, ұйықтап жүрсеңіздер ояныңыздар. Біз сол сіздерді оятуға келдік, если честно. Міне қымбат апай бізбен уже 3 жыл болды жүріп келатқанда. Самый главный денсаулықтан пайда көріп жатырмын, маған шүкір деп қойды. Енді ақша табу керек қой жаным ол. Алла тағала жайдан жай жіберген жоқ шығар сіздерді деп. Сондықтан ақша бар шынымен де. Сол ақшаның біз табысын жемісін көріп жатырмыз. Енді жаңа Дәулет мырза екеуміз осы 2020, осы декабрьдің 20-шы мен мама папамды, Дәулет мырза өзінің бала шағасын, мама папасын біз Новый годты, жаңа Нұртай мырза бар әйелімен Новый годты шетелде қарсылайықшы деп, жаңа мама папамызға да бір сюрприз болсын, өмірлерінде ондай нәрсе көрген жоқ қой деп, сөйтіп неге Қызыл теңізге алып кетіп баратырмыз ақылмен. Тоже бәрін төлеп тастадық заранее. Сонда бір керемет бақыттардың барлығын осы Алла тағалаға рахмет айтамын, осы компания арқылы, Дәулет арқылы беріп жатқанда. Енді бір қызығы, представляете, университетте менде КазУТБ технология бизнес университетінде кілең семейліктер жұмыс жасады. Ана ректорды қойса да семейден әкеліп қояды шәкәрімнен, кілең семейліктер, сосын ана семей келсе бітті, начинает каждый год менять там полностью правила, и мен жынданатым, осы семейліктер уже достали. Қаша, еще ол семейліктер жай келмейді ғой, бір ректор келсе, артынан бүкіл шәкәрімдағы адамдардың бәрін алып келеді да, бастықтардың бәрін меняет. Сосын ойлайсың, кімді ауыстырып тастайды екен, енді бізде бір должность отырмыз ғой, менікті алып тастаймын екен, ананы алып тастаймын екен деп, жыл сайын переживаешь. Сосын мен айтармын, нас семейліктер вообще. Сосын менің отделым воспитательный часть. Менің отделымның өзінде 4-5 адам бар ма, қарамағымда әр қайсы семейден ғой, жаңағы семейден әкеп қойып қояды да, жаңағы қыздарды, балаларды. Содан бір күні Дәулетпен таныстым, семейдің жігіті екен. Семей десе өзімнің шашын тік тұрады, жаңағы. Сосын бір уақыттан жаңағы Дәулетпен таныстым, сосын енді эмоцияда жүрмін ғой, компанияның өнімдерін алып алдым, кредитқа кіріп алдым, рассрочка деген толып тұр басында. Содан кабинетке келгенде қыздарға айтамын, блин, қыздар, короче, мен күшті компанияға кірдім, маған бір семейдің жігіті күшті ақпарат беріп, өнімдері енді күшті екенін өзім әлі ішіп көрген жоқпын. Анау енді айтып жатырмын да, ана эмоциямен. Содан бір қыз, представляете, жаңағы қасындағы қыз Эльмира деген, қандай жігіт, қандай дейді, мен айтамын, Дәулет. Ол қайсы ол дейді, мен ана ол кезде Дәулетпен екінші күн ғана танысып жатырмын. Әйтеуір суретін тауып алдым да бүйтіп көрсем, мен мына баланы білемін, бұл деген Семейде хит, Дәулет деген десе бүткіл сетевой компанияны, бүткіл адамдары біледі Дәулетті. Если сен сол Дәулетке жабысып, соның қасында жүретін болсаң, Жолдасбек, сен деген күрт өмірің өзгереді, сен бірдеңені жазып шығасың. Мына баланың қасына айырылма деп айтты. Ойбай, соншама мынау звезда ма, анау Семейдің бәрі танитын. Сөйтсем, Дәулет 18 жасынан сетевой бизнес істеген, Фаберлик компаниясында істеген, 10 жыл Фаберликта осы бүткіл Семейді жаулап алып, бүткіл команда құрып, үлкен 18 жасынан уже сетті бағындырған бала екен да, миллиондарды бағындырған. В принципе, бүткіл больницада таниды екен, театрдың әншілері де таниды екен, жаңа Дәулетті танымайтын адам жоқ. Содан енді ананы естіп алдым да, мә қызық екен өмір деген. Енді ана қыз айтам, мен тіркелейін, давай сен мен артынан тіркел, давай істейік деп. Сөйтіп жүрген кезде Дәулетке сосын бай қарап жүрсем, шынымен де өте шустрый, адамды бір орында отырғызбайды, университетке келіп алады, то үйіне қонаққа шақырады, то маған тапсырма беріп үйіңе адам жинап, потому что офис жоқ қой. Үйіңе туысқандарыңды, подругаларың бәрін шақыр, мен үйіңе келемін де ақпарат беремін, давай жұмыс жасайсың. Сонда маған университеттегі коллегаларым да сенбейді, достарым да, үйдегі отбасым да сенбейді. Единственный человек, который верил, Дәулет, что у тебя получится, сен бай боласың, сен миллионер боласың. И представляете, сол бір адамның сенімі шынымен де бізді миллионер қылды.
сонда оказывается бар емес пе бұндай бір адамның өміріне бір жаңа өзгеріс келе жатқан кезде бүткіл әлем саған қарсы болады да, бәрі қарсы болады. Сонда сені шақырған адамың ғана саған сеніп поддержка берген кезде сол сенімен оказывается, если сен соған сенсең шынымен де сол кезде болып кетеді екен жаңа жетістік. Мен сол кезде дәулетке сендім ғой жаңағыдай, үйдегілер сенбейді, қойшы сен. Сонда мен даже университеттен жұмыстан шығып жатқан кезде настолько мен үйдегілерге айтуға қорықтым, жұмыстан шықтым деп. Енді таң атпай олар үйреніп қалған ғой, мен таң атпай жұмысқа кететінмін. Жұмыстан шығып кетпей айтуға қорқамда айтамын, мен короче үйдегілерге 0,5 сағат алдында полностью бәрін тапсырып тастадым, мен енді онлайн сабақ беремін деймін да. Бір непривычный таңертең ұйықтап жатқан үйде, бір күн үйде жатқан. Сөйтіп бір айдан кейін жаңағы 5 миллион табыс тауып, жаңағы қолдарына қомақты ақша бергеннен кейін барып айттым, мен уже университет тастап кеттім, ол жерде істемеймін. Полностью шығып, мен болды, мен мына жерде істеймін деп, кәдімгі ақшамды да беріп, уже нәтиже көрсеткеннен кейін, содан кейін барып олардың батасын алдым ғой. Басында олар қарсы болды. Қорықты, шықпа, неше жыл бакалавр, магистратура, Турцияға барып, стажировка өттім, соның бәрі зря кетпесін, докторантураңды оқы да, сол университет жалғастыр деген болатын. Сенімен біз мақтанамыз, университетте білдей мұғалім, бастық деп айтамыз, ертең не деп айтамыз, сен сетевик деп айтамыз ба деп. Қазір мақтанып тұрып айтады, бүкіл біздің баламыз бизнесмен деп, сетевик демейді, бизнесмен деп. Сондықтан давайте Дәулетке мен әркез алғысымды айтамын, себебі Қызылорданың бір ауылына шыққан, бір орысша білмейтін, бір қарапайым сондай ешкіммен общение істей алмайтын, өзімнің ғана бір-екі кругымен араласатын адамды, сондай адамды алып шықты да осы жарқ еткізіп, жұлдыз қылып жіберді бір мезетте. Сондықтан әркез басын деймін. Семейліктерді сол күннен бастап жақсы көріп кеттім. Семейге әркез басын деймін деп. Жоқ, рас. Сол күннен бастап Семей десе, мен Семей менің кәдімгі махаббатыма айналып кәдімгі. Семейліктер полностью. Көрдіңіздер ме? Бір адам қаншама адамның ойына өзгеріс алып келді. Сол Семейде күйеу бала болдым. енді Семейден қыстап беріңіздер, күйеу бала болуға дайынмын енді. Басында қашатынмын деп па? Жоқ, енді в принципе ертеңде осы жерде жұмыс жасаймыз. Арғы күні бұйыртса біз